Аға мырза, мен осы кейбір археологтармен осы сөйлессеңіз, жас археологтардың өздерінің ағаларының мынандай бір реніші бар. Соңғы 20 жылдың ішінде Қазақстан территориясында табылған археологиялық жәдігерлер өте көп дейді. Бірақ оларды сол лабораториялардан, зертханалардан немесе музейден көп көре бермейміз дейді. Неге көрмейміз? Қайда олар, қайда сонда олар десем, көп археологтарымыз бұны мен зерттеймін деп өзінің үйіне, өзінің жеке сақтайтын орындарына алып кетіп қалады дейді. Және де оны ешерге өткізбейді дейді. Бұндай мәселе бар ма? Бұндай мәселе бар, бірақ бұл жерде екі мәселе бар. Біріншіден нағыз зерттеушілер заттарды қоятын жердің, сақталатын жердің жоқтығынан соны алып кетуге басқа жерге барып сақтауға тура келеді. Өйткені ол өз қазбаның жетекшісі, өз қазбаның авторы болғандықтан ол тікелей сол ол жәдігерге жауап береді. Ал екінші мәселе әлі күнге дейін шешілмей отырған, айтып отырған археология саласындағы бұл әр заттың әр жәдігерден алатын информация. Оны информацияны алу үшін барлық анализдің бәрі шетелде жасалады. Қазақстанда бірден бір лаборатория жоқ оны жасайтын. Сондықтан адам өз ақшасымен сол қалым шетелге жіберіп сол анализдерін жасатуға мәжбүр болады. Ал ол үшін мекеме ақша төлемейді, ары қарай кетеді. Енді екінші мәселе бұл жерде басқа бір мәселе бар. Қазақстанда жұмыс жасап жатқан неше түрлі жеке меншік компаниялар бар. Мемлекеттен лицензия алады, олардың жұмысын ешкім қадағалап жатқан жоқ, жылына бір рет отчет береді де, ары қарай өз тірліктерін жұмыс жасай береді. Олар неше түрлі жұмыстар жасайды, олар авариялық құтқару жұмыстарын да жасайды, олар реставрациялық жұмыстар жасайды, бірақ соларға деген бақылау жоқ. А вот солардың тапқан елдің қазынасын олар өз жекеменшігінде пайдаланып, шетелге көрмеге апарып, тіпті керек болса сатып жүргенде пиғылдар бар. Бұл екінші мәселе. Яғни бұл жерде нағыз зерттеуші мен жекеменшік табыс көзі ретінде пайдаланып отырған компанияларды ажыратып алуымыз керек. Түсінікті, түсінікті. Рахмет.